Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид. Жұмыла көтерген жүк жеңіл, әлемді жайлыған пандемияға байланысты Нұр Отан партиясы өкілдері 150 миллион тенге Нұр-Султан мен Алматы қаласына бөлді. Игі бастаманы елдегі кәсіпкерлерде қолдап жатыр. Мәселен, бизнесмен Нұрлан Смағұлов қос қалаға 30 миллион тенгеден берді. Ал Серік Төлбасов коронавирусты анықтайтын экспресс-тесттермен өкпені жасанды желдету құрылғыларын алуға 25 миллион тенге бөлген. Кеңес Рақышев болса, сәби қайырымдылық қор арқылы 100 миллион тенге құйды. Облыста да азды көпті қайырымдылық шаралары жалғасуда. Жетсулық еріктілерде төтенше жағдай тұсында халыққа барынша қолдау көрсетіп жатыр. Олар әлеуметтік аз қамтылған отбасылар мен көппалалы жанұяларға азық-түлік өнімдері мен медициналық маскаларды тегін таратты. Бір айтып өтерлігі, маскаларды еріктілер өздері тігіп дайындаған. Бір тобы кеңседе, бір тобы үй жайында. Волонтерлардың бір тобы қол өнімдерін бала қарауымен үйден шығып сауда жасай алмай отырған Талдықорғандағы 5 көппалалы отбасына апарып берді. Тұрмысқа қажет азық-түлік себеттерін де ұмытқан жоқ. Мен үйден бала мен отырмын, бала күттім мен шыға алмай. Көмектеріңізге көп-көп рахмет. Бұл маған әрине көмек, рахмет сіздерге. Бұл шаралар өңірдің түкпір-түкпірімен шалғай аймақтарда да жалғасты. Айта кетейік, қазіргі таңда Жетісуда 1300-ге жуық ерікті бар. Олар елдегі жағдай оңалмайынша ірілі ұсақты көмек түрлерін тоқтатпақ емес. Біз 1000-ға жуық масканы қазір біз тіктік, тағы да қосымша көбірек осы маскаларды тігіп, жанды қол жетімдігі аз отбасыларға өзіміз таратып берсек деген ойымыз бар. Өйткені бұл әлем дертіне біз біргемізде бірлесіп қол ұшымызды тигізуіміз керек. Бұдан қалаларда бізде еріктілер фронт офистер жұмыс жасап жатыр. Қосымша тағы да көбірек тіксек деп тұрмыз. Өйткені балаларға жаңағыдай сатып алмай жүрген жаңағы жағдайы төмен отбасыларға біз тегін түрде таратсақ деген ойымыз бар. Еріктілерге жаңағы волонтерларға қолдау көрсетіп жатқандар бұл меценанттар, жас меценанттар. Талдықорғандағы жеңіл өнеркәсіпті өркендетіп отырған Ажар тігін фабрикасы да елдегі жағдайға бейжай қарамай өз көмектерін ұсынуда. Мекеме басшылығы қаладағы мемлекеттік қызметкерлерге тегін бетперде үлестірді. 5000 масканы олар мекемелерге өздері әкеліп табыстаған. Бұдан бөлек облыстық Нұр Отан партиясы өкілдері мен партия жанындағы Жас Отан жастар қанаты белсенді жастардың қатысуымен «Біз біргеміз» акциясы өткізілді. Аясында 100-ге жуық отбасыға санитарлық жабдықтар, бірінші қажеттіліктегі азық-түлік таратылған. Амина Құдайберген, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Елде COVID-19 вирусы тіркелгелі тұрғындарды алаңдататыны азық-түлік жайы. Жалпы өңірде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік қоры жеткілікті ме? Бағасы базардағы өнімнен арзан тауарларды қайдан алуға болады? Бұл туралы келесі бейне сюжетте. Алматы облысындағы тұрақтандыру қорында 2,5 мың тоннаға жуық өнім бар. Бұл ұн, қант, май, макарон және көкөніс сынды өнімдер. Тапшылық жоқ, сондықтан арнайы қоймадағы баға тұрақты, дейді әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация өкілдері. Жалпы барлық Алматы облысын қамтуға мүмкіндік беретін көлем болып табылады. Сондықтан біздің Алматы облысының тұрғындар үшін алаңдауға еш себеп жоқ. Қазіргі таңда тұрақтандыру қорында бар өнім 2364 тонна. Бұл күзге дейін Алматы облысын қамтуға мүмкіндік береді. Тұрақтандыру қорына жаңа өнімдер күз айында өнім алынып болғаннан кейін сатылып алынатын болады. Жалпы әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тізбесінде 19 түрлі тауар атауы бар. Оның 17-сі Алматы облысы аумағында өндіріледі. Ал мамандар болса, баға тұрақтылығын сақтау үшін түрлі жағдайларды қарастыруда. Мәселен, өңірдегі 52 наубайхана мен агенттік арнайы келісім жасап, оларға арзандатылған бағамен бүгінге дейін 4365 тонна ұн жеткізген. Нәтижесінде нан 85 теңгеден сатылады. Базардан қарағанда кішкене арзан. Желілерден естіп, осында келіп, баға тұрақты, ешқандай ажиотаж теңге жоқ, сол үшін келіп алып жатырмыз. Әлеуметтік маңыз бар азық-түліктер сонымен бірге әлеуметтік бағытталған дүкендерде де сатылады. Мысалға Талдықорған қаласы бойынша 5 агенттік келісім жасалды дүкендерімен, дәл осы 5 дүкенде әлеуметтік сөрелер орнатылған, осы азық-түліктерді бекітілген баға бойынша сол жерлерден сатып алуға болады. Тұрақтандыру қорының қоймасы Рақышев көшесінде орналасқан. Жұмыс күндері сағат 10:00-ден кешкі 17:00-ге дейін жұмыс істейді. Ал сенбі күні мұндағы өнімдер коммуналдық базарда сатылады.
Меруерт Кыдырбайгызы, Айдос Калиев, Жетсу телеарнасы. Әлемде тәж-тәжалды бүгінгі күні 250-602 адам жұқтырған дүниежілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтеріне сүйенсек, қауіпті кеселден 89044-ті сауығып қатарға қосылыпты. Ал індет 10254 адамның өмірін жалмаған. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 24000-нан асып тұр. Мәліметтер тіпті сағат сайын өзгеріп жатыр. Қазір күні COVID-19 вирусы 155 елде тіркелген. Негізгі ошағы аспанасты елі. Сонымен қатар Италия, Иран, Испания мен Францияда ауру өршіп тұр. Ал ақшта коронавирустан қайтыс болғандар саны 217-ге жетті. Ал көрші Қырғызстанда 6 жағдай тіркелсе, Өзбекстанда дертті жұқтырғандар саны 33-ке жетті. Дәрігерлер коронавирус кезінде қандай дәрілерді қолдануға болмайтынын айтты. Мамандар COVID-19 кезінде антибиотиктермен емдеу тиімсіз, әрі қауіпті екенін алға тартады. Айтуларынша, антибиотиктер бактериялармен зиян кезінде ғана қолданылады. Ал вируспен, соның ішінде коронавируспен күресте олардың еш пайдасы жоқ. Қайта өз-өзіңді емдеу кезінде антибиотиктерді қолдану денсаулыққа қауіпті, дейді ақпараттылар. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйым өкілдері де емнің осы түріне қатысты ойларын айтты. Мамандар коронавирус инфекциясын жұқтырғандарға антибиотиктер берілмейтінін алға тартуда. Оларда дерттің алдын алу үшін де ішудің қажеті жоқ екенін айтады. Ресей елінде тәж вирустың геномені толық анықталды. Анатолий Смородинцев атындағы ғылыми зерттеу институтының ғалымдары індет жұқтырған науқастан SARS-CoV-2 коронавирусының алғашқы толық геномінін анықтады. Бұл ақпарат жұқпалы ауруды емдеуге арналған вакциналар мен вирусқа қарсы препараттарды жасауға көмектеседі, дейді. Жалпы мамандар SARS-CoV-2 вирусына жасалған генетикалық талдаудың оның таралуы мен эволюциясын түсіну үшін маңызды екенін айтады. Бүгіннен бастап елде коронавирусты анықтайтын жедел сынамалар қолданыла бастады. Бұл сынамалар арқылы күніне 15 мың адамды тексеруге болады. Сол себепті түрік жұртшылығы дәрігерлерге қошемет көрсетті. Жалпы ішкі істер министрлігі елде карантинге алынғандар саны 9800 адам екенін айтты. Жалпы сақтық шаралары аясында Түркия халқы шетел азаматтарының елге кіруіне тыйым салды. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Елдана Сәрсенбаева, Жетсу телеарнасы. Қазақстанда тағы 5 адам коронавирус жұқтырды. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше дерек 3 алматылық пен 2 қарағандылық азаматтан анықталған. Олардың барлығы шетелден оралғандар болып отыр. Осылайша елде қазіргі қауіпті індетті жұқтырғандар саны 49 болды. Алматыда 22, Нұрсұлтанда 25 және Қарағандыда 2 жағдай тіркелген. Айта кетейік, қазір ел бойынша стационарлық карантинде 860, үй бақылауында 2611 адам алынды. Оның екеуі Қарағанды қаласында, олар 1972 және 1971 жылы туылған Қазақстан Республикасының азаматтары. Екеуі де 03-24 рейсімен Минск-Қарағанды ұшағымен келген болатын. Сол сияқты Алматы қаласы бойынша 3 адам тіркеліп отыр. Олар 1979 жылғы әйел адам. Бізге Берлин қаласынан ұшып келді. Екінші азамат 1997 жылғы туылған ер адам. Франциядан ұшып келді. Және де 1982 жылғы әйел адам. Барлығын денсаулықтары жақсы. Республика бойынша 49 науқас тіркеліп отыр. Қайтыс болғандар арасында жоқ. Қазақстанда коронавирус жайында жалған, яғни фейк ақпараттардың көптеп таралуы халықты шатастырып жатыр. Осы ретте Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев елімізде жаңа сайт іске қосылғанын мәлімдеді. Ол жақсы жаңалықтармен Facebook әлеуметтік парақшасында бөлісті. Енді елдегі ресми деректерді тек коронавирус 2020.kz порталынан алуға болатынын хабарлады. Құрметті достар, қазір азаматтарды коронавирусқа қатысты жедел әрі сенімді мәліметтермен ақпараттандыру ең маңызды мәселе. Кей уақытта қоғамды ақпараттандыру мен қарым-қатынастың жеткілікті дәрежеде тиімді болмай жатқанын мойындау керек.
түрлі ақпарат құралдары, әсіресе мессенджерлер арқылы жалған ақпараттың таралуы көптеген қиындықтар туындатуда. Осы орайда коронавирус 2020.кз сайтының іске қосылғанын хабарлаймын. Бұл ресурсты төтенше жағдай бойынша карантин кезіндегі тәртіп пен мемлекеттің коронавирусқа қарсы жасап жатқан шаралары жөнінде, сондай-ақ желіде тараған жалған мәліметтерді теріске шығару және басқа да барлық өзекті ақпараттар жинақталады. Сайтта елдегі ахуалдың нақты деректерімен қатар аурудың алдын алу жолдары белгілері жайында толық ақпарат қамтылған. Мұнан бөлек министр порталда сұрақ-жауап айдары бар екенін айтты. Азаматтар үшін сайтта арнайы сұрақ-жауап айдары болады. Ол жерде әрбір пайдаланушы өзіне қажетті сауалына жауап ала алады. Сіздерден осы мәліметті таратуды және сенімді ақпарат көздеріне ғана жүгінуді сұраймын. Құрметті көрермен, бүгін Алматы облысының бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Қайрат Баймұхамбетов арнайы қаулыға қол қойды. Яғни құжат Алматы қаласынан облыс аумағына келген азаматтарды 14 күндік үй карантинінде ұстауды міндеттейді. Елдегі төтенше жағдайға байланысты облыста қабылданған осы және өзге де жаңалықтар кешкі сағат 19:00-де тікелей эфирде толығырақ айтылады. Бүгін арнайы шығарылымында облыс әкімінің баспасөз хатшысы Ғалымұрат Жүкел сұхбат береді. Тікелей эфирдің байланыс нөмірі 40-01-09, қала коды 872-82. Ал біз сіздермен 20:30-да жаңалықтардың қорытынды шығарылымында жүздесеміз. Қадірменді көрермен, сау саламатта болыңыздар.